6 сынып математика кітабының 116 есебін шығарамыз. Пропорциядағы x-ті табыңдар делінген, олай болса біз бірінші есебімізден бастап шығарайық. Пропорцияның негізгі қасиеті бойынша, шеткі мүшелерінің көбейтіндісі ортаңғы мүшелерінің көбейтіндісіне тең болу керек. Шеткі мүшелері 1.14 пен 3-ті көбейтеміз, тең, ортаңғы мүшелері 2.3-те 1 мен 0.12-ні 2x-ті көбейтеміз. 1.14 пен 3-ті көбейтетін болсақ, 4.12 тең 2.3-те 1 аралас бөлшекті жай бөлшекке айналдыратын болсақ, 2 мен 3-ті көбейтіп 6, оған 1-ді қосып 7, 3-те 7 көбейтеміз, 0.12-ні 5-те 1 деп біз жаза аламыз, жай бөлшек ретінде. Енді көбейтейік, 4.12 тең 7 менен 1-ді көбейтсем 7, 2-сі бар көбейту, 3 пенен 5-ті көбейтсем 15. 15-ті мына жаққа ортақ бөлмейтіп берем. 4.12 менен 15-ті көбейтіп 7x-ке теңестірем. 4.12-ні 15-пен көбейтетін болсам 63, тең 7x. Біз бұдан x-ті табатын болсақ, 63-ті 7-ге бөліп 9 шығады. Екінші есебіміз ортаңғы мүшелерінің көбейтіндісімен шеткі мүшелерінің көбейтіндісін теңестіреміз. 2.7-де 1 менен 7x-ті көбейтеміз, тең 2.15 пен 8.14-ті көбейтеміз. 2.7-ден 1 аралас бөлшекті біз жай бөлшекке айналдырамыз. 7 менен 2-ні көбейтіп 14, оған 1-ді қоссам 15, яғни 7-де 15 болады. Көбейтеміз 7x, тең 2.15-ті 8.14 пен көбейтетін болсам 21. Мына жердегі 7 менен 7 қысқарып кетеді, сол кезде 15 қалады және де x болады. 15x тең 21 болады. x-ті табатын болсам, 21-ді 15-ке бөлеміз. Екеуінде де біз 3-ке қысқартамыз. 21-ді 3-ке қысқартсам 7 болады, 15-ді 3-ке қысқартсам 5. Тең, бұл дегеніміз 7-ні 5-ке бөлу деген сөз, 1.5-де 2 болады, яғни 1.14. x-іміз 1.14-ке тең. Үшінші есебіміз шеткі мүшелерімен ортаңғы мүшелерін көбейтіп теңестірейік. 4.15 x пен 1.18-ді көбейтейік. Тең, ортаңғы мүшелері 2.17 мен 9-ді көбейтеміз. 4.15 x пен 1.18-ді көбейтетін болсақ, 8.11 x болады. Тең, 2.17-ні 9-бенен көбейтетін болсақ 24.13. x-ті табатын болсақ 24.13-ті 8.11-ге бөлетін болсақ 3. x-іміз 3-ке тең. Төртіншісі, соңғы мүшелерін ортаңғы мүшелерменен шеткі мүшелерін көбейтіп теңестіреміз. Мына жерге көріну үшін былай жазайық қана. Төмен қарай түсіреміз. Жеті бүтін үште бірменен 0.75-ті көбейтеміз. Шеткі мүшелер теңестіреміз. 1.6-да 5 пен 0.16x-пен көбейтеміз. 7.3-ден 1 аралас бөлшекті біз жай бөлшекке айналдыратын болсақ, 3-те 7-мен көбейтіп 21, оған 1-ді қоссақ 22, 3-те 22 көбейтеміз. 0.175 дегеніміз 100.75 болады. Тең, 1.6-да 5 дегеніміз аралас бөлшекті жай бөлшекке айналдыратын болсақ, 6 мен 1-ді көбейтіп 1, оған 5-ді қоссам 11. 6-да 11 болады. Көбейтеміз, 0.16 дегеніміз 16x болады. Енді мына жерден былай жазамыз. 3-те 22-ні қалпынша жазып қоямыз. 100-де 75 дегеніміз 25-ге қысқартамыз. 75-ті 25-ге қысқартсам 3 болады. 100-ді 25-ге қысқартсам 4 болады. Тең, 6 менен 6 қысқарып кеткен кезде 10-нан 11x болады. Ары қарай шығаратын болсақ, 3 пен 3 қысқарады,
22 менен 4-ті біз 2-ге қысқартамыз. 22-ні 2-ге қысқартсам 11, 4-ті 2-ге қысқартсам 2 тең болады 10-нан 11 икс. Енді ары қарай жазатын болсақ, шаршылап көбейтеміз. 11 менен 10-ді көбейтіп 110 тең болады 11 менен 2-ні көбейтіп 22 икс. Икс-ті табатын болсақ, 110-ді 22-ге бөліп икс-іміз 5-ке тең. Осымен біздің 116-шы есебіміз аяқталды.